болмадым, бірақ жетіп қалуы қала жақсы. Кейде көлігіңіз бұзылып, жолда қалуыңыз мүмкін. Қырсыққанда сізде арқан да жоқ. Мұндайда қайтпек керек. Қазір көрсетеміз. Мұндайда жаныңыздан не болмаса дүкеннен табылар жапсырғыш скотчтың көмегімен көлігіңізді сүйреуге болады. Бұл қалай дейсіз бе? Мәселен, скотчтың бір қабат жапсырмасы 15 келі салмақты көтере алады. Скотч қалыңдаған сайын көтерер салмағы да арта түседі. Бұл әдісті жүзеге асыру үшін екі көліктің ортасын мынадай арға ашықтықта ашып, дөңгелек кілтінің көмегімен скотч таусылғанша осылай байлап шығыңыз. Міне, арқаныңыз дайын болды. Енді көлік сүйрегіш темірге мықтап байлап, баппен қозғалсаңыз болады. Бұл әдіс жүзеге асу үшін бір скотч түгелімен кететінін ұмытпағайсыз. Мұндайда жапсырғыш үнемдемеңіз. Көлік бір қозғалған соң өз инерциясымен жылжып отырады. Амалын тапсаңыз автокөлігіңізді осы әдіс арқылы жөндеу орталығына жеткізе аласыз.